Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі әдебиеттік оқу сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабақтан сәулелі сана рухани азық алады деп ойлаймын. Балалар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ертегі. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты шығарманы іштей көз жүгіртіп, шолып, түртіп алып, сұрақтар қоя отырып, қажетті ақпаратты тауып, белгі қойып оқу, талдау жасап оқу, сын тұрғысынан бағалап оқу, шығарма мазмұны бойынша сұрақтар қою және жауап беру. Сен білесің, шығарманың мазмұнын түсініп, кейіпкердің іс-әрекетін салыстыруды. Меңгеретініміз шығарманың оқиғасын болжап, оқиғаның маңызды тұстарын талдауды меңгересің. Балалар, бүгінгі сабағымыз не жайлы болатынын білу үшін мына сөз жұмбақты шешіп көрейік. Сөз жұмбақты шешу үшін ұсынылған суреттердің бірінші дыбысынан сөз құрау керек. Көбелек, ілгіш, түлкі, ай, парта. Балалар, кітап деген сөз шықты, дұрыс айтасыздар. Ендеше, бүгінгі сабағымыз кітап жайлы өтеді екенбіз. Бүгінгі өтетін өлеңіміз ертегі. Бұл өлеңнің авторы Олжас Сүлейменов. Олжас Сүлейменов ақын, 1936 жылы Алматы қаласында дүниеге келген. Олжас Сүлейменов шығармаларын орыс тілінде жазады. Оның көптеген өлеңі қазақ тіліне аударылған. Ақынның «Қыш кітап», «Арғымақтар», «Атамекен», тағы да басқа кітаптары бар. Ендеше ертегі өлеңін аялдама әдісі арқылы оқимын, мұқият тыңда. Есіңде ме беймазана менің тұңғыш ертегім, ұят болдау сол бір жылы күзге қалып тентегің. Ендеше бұл өлең шумағында не жайлы айтылған екенін білейік. Дұрыс айтасыздар балалар, баланың күзге қалуы жайлы айтылған. Десе керек мектеп саған, жөндеп үйрет мықтыны. Сен бір кітап алып едің, сол есіңнен шықты ма? Содан кейін мені бағып, 3-4 сағат тырп етпей, бірдеңені тіккен болып, қойдың ұзап бір кетпей. Бұл өлең шумақтарында не туралы айтылған екен балалар? Балалар, анасы кітап сатып әперіп, оқуын қадағалайды. Дос балалар тау ішінде жүрді ол кезде демалып, сенің ұлың ертек оқып, отырды үйде қамалып. Аттай 3 күн күзеттің ау, қайыспады болаттай.